Қазпошта акционерлік қоғамының Атырау қаласының орталығында орналасқан бөлімшесінің 5 қызметкері жұмыс орында уланып, облыстық ауруханаға жеткізілді. Әзірге адамдардың неден уланғаны белгісіз, оны тиісті құзырлы орган қызметкерлері анықтауда. Жадыңызға сала кетейік, осыдан бір апта бұрын Атырау қаласына қарасты жұмыскер селолық округіндегі Исатай Тайманұлы атындағы орта мектепте 21 оқушы мен білім ордасының бір қызметкері газ баллонының шашылуынан уланған еді. Тек тамақтарымыз қышиды деген сондай шағым болды. Бәрін қарап токсикологтар ауруханаға жатқызатын дегенде банаға орысша айтқанда показание дейді ғой. Сондай болмағаннан кейін нені жібердік бәрін. Жағдайлар жаман емес, жақсы. Диагноз қандай? Диагноз енді айту қиын, қандай диагноз болған. Бір какой-то бір токсикологтың айтуы бойынша банаға отравление болу мүмкін дейді ол. Здание не газифицировано. Ғимаратты тексеру кезінде оның газ жүйесіне қосылмағандығы анықталды. Қазір төтенше жағдайдың орын алуына байланысты барлық болжамдар зерттеліп, тергеу амалдары жүріп жатыр.